сол мартайдың келмесімен жақсы қазір келесі жылданшы бұл енді ардагер әншілігі болады. Алматыда аудандарға бөлінсе Алматы қаласы сол Наурызбай ауданында өте керемет арай деген осы пенсионерлерден құрылған топ бар, әншілер тобы бар. Оны осы Қадат Құлжанов ағамыз басқарады. Сол арай тобының солисті, жақсы әншісі өздеріңіздің жерлестеріңіз, біздің жерлесіміз Галмей оңтүстік тумасымын алдарыңызда Еркінбек Байсейітов. Еркін Байсейітов. Наш Байсейітовға келесіп қойды. Халыққа қызмет жасап жүрміз. Мынау Нартайдың келмеші деген білесіздер, бұрын Нартай деген ақын болған, осы көрмені қабыл алыңыздар. Арай ардагерлер ансамблінің орындауында хор Туған жер қабыл алыңыздар. Ордағы сахнаға Еркінбек Байсейітовты шақырамыз. Құл қолшы балықтар. Oh.
ансамблінің орындауында тәуелсіздік, солист Капенова Галия, хор жетекшісі Құлымжанов Қанат. Қабыл алыңыздар. Человеком. Во-первых, он в Совете ветеранов
занимал очень такую ответственную должность. Он был спортсмен. Все мероприятия в спорте были за ним. В то же время он участвовал в хоре «Арай», ансамбль «Арай». И был не на плохом месте, был ввиду, это солистом был в этом хоре. Поэтому я преклоняюсь перед ним. Это был человек с большой буквы. Семьянин отличный, у него отличные дети были, отличные внуки и правнуки. Поэтому пусть земля ему будет пухом. Добрым словом мы его будем вспоминать. Халайк. На Еркінбек біреулеріңізге аға, біреулеріңізге әке, біреулеріңізге дос, еңбек жағында, өнер жағында іргелес боп, бір-бірімізбен қатар өнерімізді халқымызға паш етіп, өлең айтып жүрдік. Еркінбектің адамгершілігі, адалдылығы, тазалығы, ол балаларына айтпайық, біздің де қасында жүргенде сол адалдылығына біз паш басымызды ейтінбіз. Достыққа сенімділігі, достықтың қадырын білетін азамат. Ол осы үрелмаған қызығын осы бала шағаларына, ұрпағына тілейміз. Жатқан жері жарық, жаны жанатты болсын дейміз. Аяғасынан өмірден өткен досымыз Еркінбек, Еркінбекпен біраз жылдан бері осы Арай қорында бірге жүріп, бірге өлең айтып, бірге күй тартысып дегендей жүріп-жүріп кейінді ол аяқ астынан осындай жағдайға душар болып өмірден өтіп жатыр. Оған енді мынау өзінің жарына, бала шағаларына қайғырып көңіл айтамын. Өмірде сондай ақ көңіл, жақсы кісі болды, досқа адал болды. Енді өмірдің өзі солай шығар. Аяқ астынан досымызды алып кетті Алла Тағала. Енді жатқан жерлі жайлы болсын, топырағы қорқау болсын. Біздің Еркінбек, біздің арамызда 3-4 жыл бірге жүрдік. Осы хорды ұйымдастырған бастап біздің арамызда жүрді. Өзінің сырын айын тартып, өлеңін айтып, ақ көңіл біздің бір отырысымызда қай уақытта да басқарып, күлдіріп, қырғызша, қазақша барлық әндерін айтып, сондай жақсы отыратын еді. Енді оның мінезі сондай, мен енді руководитель болғаннан кейін кейде бір көбірек ұрсатын едім. Ана жерің анандай емес, мынау мынандай емес. Ой, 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 апай, Мұржан Садыковна, деп енді әнеугүні қайтқанда төбемізден жай түскендей болды. Барғанда как раз қоштастырып атыр екен біз соған. Нәсіп көріп, қоштасып. Кешірім сұрап атырмын ғой жаным, кешір енді мен саған көбірек ұрсатыным деп. Біз соның алдында ғана бір 3 күн бұрын мына 75 жылдыққа военный темаға концерт онлайн жасағанбыз. Сонда немен джинсымен келіпті, қызыл туфлимен. Мен айтам, бүгін тағы ұрсатым болдым ғой, ана туфлиіңе джинсын. Ойбай, байқамай қалыппын. Мен айтам, үстіне шинель кисің ғой. Бүйтіп жауып қоям ғой, жауып қоям ғой деп. Басында повязкасы шинелменен кішкене жауып, қазір ананың ішінде болса көресіздер ғой. Енді не дейміз? Әрине күтпеген жерден осындай жай түскендей болып жатыр. Жатқан жері жайлы болсын, иманы жолдасы болсын. Мына отырған қауымға, туыстарына, балаларына, қасындағы жолдасына көңіл айтамыз. Топырағы торқа болсын, ерекең жатқан жері жайлы болсын.